Жоқ, мен просто бүйтіп қазір ойым жинақтай алмай отырмын. Аға ретінде мен бүйтіп Садавлеті болсын, басқасы болсын қарағаннан кейін ол Сержан мені 100%-ға таниды. Менде бірде-бір рет ондай әңгіме болмаған. Досым деп басқа бір жігіт болып шығып, ондай нәрсе болмағанда, и маған сенбей тұрғаны маған өте ауыр болып тұр дәл қазір. Менікі қаншалықты жерден қате болса да. И бұл жерде жаңағы айтылып жатыр ғой, ағаның әңгімесі. Шынымен де менің өмірімде ағаның рөлі ол ата-анамнікінен де Ақерке, өткен жолда айтқанда сіз осылай көзіңізге жас алып қалдыңыз. Сіз өткенде айттыңыз, ең жанды жеріңіз сіздің ағаңызбен араласу деген тақырып мен үшін ауыр деп өткенде айттыңыз ғой, Расулмен сөзге келіп қалған кезде. Сіз қазір араласып жүрсіз бе? Шешілді ме араларыңыздағы мәселе? Араласамыз, баласықаның бірақ бұрынғыдай емес солай. Неге бұрынғыдай қылмысқа? Ол уақыт өте келе өзгереді. Қадам жасалу, араны жылытасыздар. Жоқ, баласықаным просто мен тарапымнан көп болды ондай ситуация.